Қазақстан Экспо көрмесін әлемдік деңгейде өткізіп, бүгінгі күннің маңызды тақырыбы болашақ энергиясын талқылауға жол ашты. Варшава Экспо көрме орталығының басқарма төрағасы Томас Шипула осылай дейді. Оның айтуынша, астанадағы көрме Қазақстанды танытып қана қоймай, туристер мен қатар бизнес үшінде ашық әрі заманауи мемлекет екенін көрсетті. Айта кетейік, Варшава Экспо көрме орталығы Еуропада ауқымды көрмелер ұйымдастыратыны белгілі ұйым. Ядан с не сподеваем ши того, что забачу. Экспо 2017 өте жоғар деңгейде өтті. Мен өз тәжірибемде әлем бойынша көптеген іс-шараларға қатыстым, бірақ мойындау керек, Астанадағы экспо мен қатысқан жиындардың ішіндегі ең мықтысы. Нұралем экспо-дағы ең әдемі павильондардың бірі болды. Ол жерде мұражай құру идеясын қолдаймын. Себебі көрме біткен соң да халыққа қызмет етіп тұрады. Айта кетейін, біздің орталық үшін Астанадағы көрме жаңа серпін алуға мүмкіндік берді. Қазақстанның кәсіпкерлерімен тілдесіп, оларды Польшадағы көрмеге өз тауарларымен келуге шақырды. Қазақстандық бизнес өкілдерін асыға күтіп отырмыз.